Әлемдегі 100 миллиондай адам үйін тастап кетуге мәжбүр болды. Бұл кейбір мемлекеттердегі халық санынан да көп деп жазады CNN тілшісі Кэтрин Шойхет. Миллиондаған мыңлықтың мұндай қадамға баруына соғыс өрті, қудалау, адам құқықтарының бұзылуы себеп болған. Біріккен ұлттар ұйымының жаңа есебіне сәйкес жер шарының әрбір 78-ші тұрғыны туған жерінен бас сауғалауға мәжбүр. Халықаралық қауымдастық бүкіл адамзаттың қасіретін жеңіп қақтығыстарды тоқтату үшін нақты шешім қабылдау тиіс. Бұл үшін мемлекеттер күш біріктіргені жөн. Әйтпесе, бұл қорқынышты үрдіс жалғаса бермек. Талай тағдырды таразыға салған жағдайдың бұлай құбыларын 10 жыл бұрын ешкім күтпеген еді. Бұл баяндамаға былтырғы жылдың деректері арқау болыпты. Дегенмен жыл басындағы оқиғаларды да назардан тыс қалдырмау керек, дейді авторлар. Мысалы, 6 миллионнан астам адам Украинадан кетіп, 7 миллион тұрғын ел ішінде жайлы жер іздеп босып жүр. Мамандардың айтуынша, әлемдік деңгейдегі мұндай дағдарыс екінші дүниежүзілік соғыстан бері болмаған. Мигранттарды ең көп қабылдаған ел Түркия. Түріктер былтыр 3 миллион 800 мың адамды паналатты. Босқындардың 2/3 Сирия, Венесуэла және Ауғанстаннан келеді екен. Сарапшылардың айтуынша, әлемде босқындардың қатары жыл сайын көбейіп келеді. Ең күрделі чат-боттар адам санасына қаншалықты ұқсайды. Бүгінде мұндай бағдарламалар тұтынушылармен байланыс орнатуға тырысқан компаниялардың қолғанатына айналды. Әрі бұл тәсіл жылдам дамып келе жатыр. Амазоннан Сириге дейінгі кезеңде әлем халқының 80% ауызша немесе жазбаша жауап қайтарғанына қарамастан чат-боттарды пайдаланып келеді. Бірақ Google инженері жасанды зердеде адам санасының белгісін тапқанын мәлімдегеннен кейін оларға қызығушылық арта түсті. Олардың әрекеті, әсіресе роботтардың ісі адамның мінез құлқына ұқсай бастады. Машиналық оқыту мен бағдарламалаудың нәтижесінде чат-боттар адамның не айтқанын немесе не жазғанын біліп ұғынады. Осылайша қалай жауап беру керектігін біледі, дейді француздық IT компанияның бас директоры Гийом Лапорт. Дегенмен сарапшылар салалық чат-боттардың әлі де тиісті деңгейге дейін жетілдірілмегенін жасырмайды. Статистикаға сүйенсек, түрлі компаниялар мен аймақтар арасындағы өзара түсінісу деңгейі 30-90%-ке дейін өзгереді. Өнеркәсіп дамыған сайын біз жауапкершілік этикасын ұмытпауымыз керек. Бір қарағанда чат-боттар шынайы адамдармен сөйлесіп жатқандай әсер қалдырады. Біз қоғамға зиян келтіруі мүмкін қателікке жол бермеуді қамтамасыз етуге міндеттіміз. Ал басқа сарапшылар олардың артықшылықтарын жоққа шығармайды, өйткені олар коронавирустық пандемия кезінде адамдардың денсаулығы туралы маңызды ақпаратты жеткізу үшін кеңінен қолданылды. Әлем халқының 99% ауасы шектен тыс ластанған аймақтарда тұрады. Бұл өңірлердегі ауаның ластану деңгейі рұқсат етілген мөлшерден асып кеткен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының осы есебі туралы Euronews дайындаған материалдан біле аласыздар. Осылайша, әр адамның жердегі орташа өмір сүру ұзақтығы 2 жылдан астам уақытқа қысқарады. Жалпы есептегенде бұл көрсеткіш 17 миллиардқа жуықтайды екен. Мұның әсері планетамызға Марстан ұшып келген әлдебір зиянкестің жер бетіне ушашып, соның кесірінен адам баласының орта есеппен 2 жыл өмірін жоғалтқанымен тең, дейді Чикаго университетінің зерттеушілерінің бірі Майкл Гринстоун. Әдетте қаланы бүлдіріп ластаушы көліктер. Бұлаздай жанармайдың жануы, электр қуатын өндіруден бөлініп шыққан көмір қышқыл газының қалдықтары және орман өрттерінде осы санатқа жатқызуға болады. Инсульт, өкпе ісігі және жүрек қан тамырлары ауруларынан болатын өлім жітімнің 1/3 де дәл ауа сапасының нашарлығына байланысты. Бұдан әсіресе оңтүстік және оңтүстік шығыс Азияның тұрғындары көп зардап шегеді. Tesla өзінің электромобильдерін жаппай қымбаттатып жіберді, деп жазады Business Insider. Бұл қымбатшылыққа керекті бөлшектерді жеткізу тізбегінің бұзылуы себеп болған екен. Осылайша Model X электрокөлігі 6000 долларға қымбаттап, бағасы 120 000 доллардан асты, ал Model S 66 000 долларға жетті. Бұған дейін Tesla басшысы Илон Маск жаһандық экономиканың жағдайы нашарлайтыны, жағымсыз әсердің біліне бастағанын айтқан еді. Кәсіпкер сонда аяқ жұмыс орындарын 10%-ке дейін қысқартып, жаңа қызметкерлерді жұмысқа алуды тоқтатуды жоспарлап отырғанын жасырмады.